Енді менен махр мәселесінде сұрап жатады. Махр мәселесі, яғни сыйлық, күйеу жігіттің әйеліне неке барысында беретін сыйлығы. Ол сыйлықты беру міндет болып саналады шариғатымызда. Егер сіз бір махрды айтсаңыз, оны өзгертуге бола ма деп жатады, оны да өзгертуге де болады. Әнді махрды қандай мөлшерде сұрау керек десеңіз, онда мен әлбетте кеңес айтарым. Сол күйеуіңіз шамасы келетін нәрсені сұрағаныңыз дұрыс болады. Өзіңіз сіз жақсырақ білетін боласыз, күйеуіңіз не нәрсеге шамасы жетеді, соны сұраңыз иншалла. Егер жағдай жақсы болып тұрса, әлбетте ешбір ұят болмайды сіз жақсы нәрсені сұрағаныңызға. Иә, ол бір ешбір айып емес. Сондықтан шамасы келетін нәрсені сұрағаныңыз дұрыс. Біреулер енді маған махр керек жоқ, сұрамасам да бола ма деп жатады. Жоқ, сұраңыз, айтыңыз. Ең болмағаны аз мөлшерде де болсын, ол не істесін, сізге алып берсін. Яғни махрдың ең аз мөлшері 50 мың теңгедей болады қазіргі заманда, 50 мың теңгенің көлемінде. Ол көлеміндегідей бір сыйлық алып берсін, иншалла. Ақша жинап болса да, бірақ ол ер адам не істесін, алып берсін. Бірақ рет беретін нәрсе ғой өз. Сондықтан махр мәселесін не істегеніңіз дұрыс, бәрібір де талап еткеніңіз дұрыс болады. Және ол сыйлық деген нәрсе не істейді, адамдардың арасын жарастырады, яғни көңілді көтереді, арада махаббат пайда болады сол сыйлық арқылы. Иә, сондықтан махр дегеніміз ол некеміздің бір маңызды бөліктерінің бірі болып саналады. Және